Енді бұлай ойнап айтуға да болмайды қыз балаға. Иә, мысалы араласып жүрген бір қыз бала болса, көретін, танитын, мысалға деп отырмын. Қалжыңдап. Ой, қарындас, ұнатып қалдым саған. Маған тұрмысқа шығатын болсаң, мен алатын едім сен десе, қыз сөйтіп, "Иә, разымын" десе жіберсе, бітті, сізге уәжіп болады, сол қыз алу керек сізге. А? Ойнауға болмайды. Өткені екі рукын табылып қойды. Енді махрын төлейсінде куәгерлермен некеңізді қиып береміз. Болды енді алу керек саған соны. Өткені әзіл емес. Некеде әзіл жүрмейді. Соны айтқан едік өткен дәрісте, мынау балаларды атастырып қою. Е, атастырып қою. Ата-бабамызды балаларын жас кезінде танитын кісілер бір-бірін, е? Балаларын атастырып құда қойып қояды. Қызын маған келінге бересің дейді, анау баламнан күйеу бала болады саған деп. Балалар кішкентай әлі. Кейін екеуі өскеннен кейін барып, алып қашқан қылып әкеле салатын болған. Алып қашу сондай негізінде қазақта бізде. Кеше ғана көрсетіп отыр ғой жаңалықта. Қазақстанда бірінші орында әлі тұр екен Түркістан облысы дейді, алып қашудан дейді. Әлі сол баяғы сол немен келе жатыр олар. Е, ол дұрыс емес. Қалай алып қашасың сен? Қызды сыртынан бір көрді, танымайды ана қызды. Кәдімгі кеше жаңалықта көрсетіп отыр. Шыңғыртып, бақыртып, ана қойды мал машинаға салғандай қылып, бақыртып, шақыртып алып кетіп бара жатыр. Е? Әйелді неке қиюға келген кезде мен дәрісте өтіп жатырмыз ғой. Имам ең бірінші кімнен сұрайды? Қыздан сұрайды. Оны мың жерден алып қашып келе бер сен. Пәленшенің қызы пәленше. Пәленшенің ол пәленшеге тұрмысқа шығуға разы ма? Жоқ десе, бол бәрі атмен болады. Оны зорлап ешқашан некең ала алмайсың сен. Өткені, міне некеде шешіледі мәселенің бәрі. Жоқ, разы емеспін десе қыз. Бол бәрін қайтады, бәрі тоқтайды. Болмайды ондай. Сол үшін кейде сон достар әзілдесіп нетпеңіздер балаларыңызға, ой сен, сенде қыз бар, менде ұл бар, құда боламыз дейтіндер кейде естіп қалам деймін жамағаттардың ішінде. Дұрыс, құда болыңыздар, бірақ до конца тұрыңдар. Кейін есейген кезде айнып кетпеңдер деп айтқаным ғой. Өйткені уәжіп болады, саған айтып қойғасың баяғыда. Берем, алам деп бай. Иә? Ол жақсы нәрсе, өткенде айттым, болашақта негізі осыған келу керек бізге. Біздің ата-бабаларымыз танымайтын адамдарға қыз бермеген, танымайтын кісілерден қыз алмаған. Танитын кісілер бір бірімен құда болған. Өткен таниды ғой. Сыйлайды бір бірін. Иә? Сыйлайтын адамдар бір бірімен құда болған кезде олардың балаларын да сыйлатады екен. Екі жақ. Ей, тыныш жүр деп. Өткен сыйлайды ғой. Танымайтын адамдар қазір кім кімді сыйлайды? Ана мынаны әкесін боқтап отыр, мынаны ананың шешесін боқтап отыр. Ой, көшеде қалған қыз жоқ, үйге қайт дейді. Ішіме сыйған қыз сыртыма да сыясын дейді. Деп оларды табыстырудың орнына қаншама ата-аналар себеп көріп айырылысты жіберіп жатыр. Сол үшін бауырлар, соның бәрі осы кітапты оқымағандықтан, шариғат білмегендіктен соның бәрі. Ал біздің ата-бабаларымыз білген осының бәрін. Осы бойынша олар өмірлерін сүрді. Бізде айырылысу дегенсі болмаған екен. Оны билеріміз үкім шығарған, егер қыз байдан қайтып келсе деген, ауылға кіргізбей есекке тез қарап отырып айта жүріңдер деп айтқан. Есекке бар ғой. Ол позор деген сөз. Бір қыздың байдан қайтып келуі ауылға. Бір ауылдың намысын таптау деген сөзді бі есептеген. Билер сонда үкім шығарған. Билер. Қыз бала келмесін деген. Келсе деген, оны есекке теріс қаратып отырғызып айда жіберіңдер, келсін қалаған жағына деп айтқан. Ауылға кіргізбеңдер деген. Сөйт барған жеріне тастай батып, судай сыңып, не, отынмен көріп, күлімен шық дейді ғой. Отынмен кіріп, күлімен шық дейді. Яғни сол әулетке сен сіңілісіп өлігің сол үйден шықсын дейді. Не деген ол? Яғни бітті сүйегі де солардікі. Сүйегі жерленеді. Сол барған жеріне. Сүйектің адам болып кетті деген сөз. Е, Алла тағала қыз баланы сол үшін жаратқан, әйел адамды сол үшін жаратты. Яғни адамды көбейту керек, ұрпақты көбейту керек, е? Сол үшін құрметті жастар, бауырлар, бәріміз әкеміз ұл тәрбиелеп жатыр, қыз тәрбиелеп жатырмыз. Осы нәрсені айтып жүрміз керек. Енді кейбір өңірлерде көріп жатырық, араласып жүрген достар шынымен құда болып жатыр бір-біріне. Ол жақсы нәрсе. Өткен жыл ғана өзім куәгер болдым, бір Астанадағы бауырымыз, Қордайдағы бір бауырымызға қызын берді. Бірақ оған шарт қойған еді. Қызымды берем балаңа, бірақ балаң қари болсын деді. Е, жаңа жігіт соның қызын алу үшін баласын қари қылып Құранды жаттатты. Кейін осы Қарағандыда сол бауырларымыз бізге соғып былай кеткенін есінде, өткен жылы. Ана баласы қари болыпты да, сол хатым өтіп жатыр екен Тарабақта. Болашақ күйеу балама барып көріп қайтайын деп кеткені солар.
Кин кайтарда да сокту бизге. Калай экен десем, машалла экен деди. Соң кызын берди, Алла разы болсун. Танитын достор экеу да. Экеу жакшы танит, бир-бирин жакшы араласат. Бирок ана кисиде кызын соган лайыктап тарбиялаган киси, о кисилер мен жакшы танайм. Отбасы мен араласабыз. Керемет кисилер, Алла разы болсун. Мен ойлойм, соган кайтып керек сыякты бәрибизге. Танитын достор бир-бирин кудай болу керек. Я? Мен. Ол көлік емес, дүние емес, сат жере салатын, айырбаста жере салатын адам ғой.